Бүгін Орал қаласындағы 55-те 17 әскери бөлімінің қызметкері Асқар Нұрғалиев қайғылы жағдайдың алдын алды. Ол шағын өзендегі көпірден суға секірген әйелді құтқарып қалды. Оқиға бүгін сағат 11-ден кете болған. Орал қаласындағы 55-те 17 әскери бөлімінің бөлімше басшысы Асқар Нұрғалиев түнгі ауысымнан үйіне қайтып келе жатқанда әйел адамның көпірден өзенге секірген көз шалып қалады. Көлігін дереу тоқтатып, жүгіре жүріп, сырт киімдерін шешіп, салқын суға қойып кетеді. Әйелді су ағыспен көпірдің екінші жағын алып кеткен екен. Ол әйел адам ана я көзімше мостан секіріп кетті. Мен сосын шешініп суға түсіп, артынан барып алып шықтым. Ол кісі, я. Енді кетейін деп отырған, суға бір шығып, бір кіріп жүр. Алып шықтым. Асқар Нұрғалиев 37 жаста, 4 баланың әкесі. Әскери салада қызмет еткеніне 6 жылдан асқан. Бұл ісімді ерлік деп санамаймын. Менің орнымда болса, кез келген адам осы көмек қолын созар еді, дейді бейбіт заманның батыры. Келіншектің көпірден өзенге секіргенін жедел құтқару жасағында кезекшілік атқарған облыстық мамандандырылған күзет қызметінің қызметкері Ерлан Жұматов та көрген. Дереу жедел жәрдемге хабарласып, құтқару кеудешесін алып өзенге жүгірген. Асқар Нұрғалиевке әйелді жағаға алып шығуға көмектескен. 11:45 шамасында күндізге қызмет атқарған кезде мосттан қаладан шығып жатқан жағында әйел адам өтіп баратты. Секіргенін байқадым. Құтқару жилетін беріп көмек бердім. Жедел жәрдем бригадасы оқиға орнына 7 минутта келіп жеткен. Әйел суық суда тоңып қалғаны болмаса, жарақат алмаған. Қазір Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 105-ші бабының 1-ші бөлімі өзін өзі өлтіруге баруға дейін жеткізу бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Динар Жұмабекқызы, Айбек Сағынғалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.